Айсұлу деген әйел, біріншіден сен кімсің? Жақсы демалып жаңа ғана тұрып жатқаным бар. Қарасам тиктокты шуылдатып жатыпсың. Қазақ еліне келгесін қазақтарды сыйлайсың деп. Сыйлайсың. Біздің елде біздің заңмен тұрасың. Айттым, солай жасайсың. Біріншіден сен кімсің? Мен сені танымаймын. Біліп ал. Екіншіден, сен менің қарабасыма, жеке өз тұрмысыма сұғанақтық жасайтын сенде ешқандай заңды құқық жоқ. Менің әкемді ұйғыр, шешемді қазақ деп оттап пышуының түк керегі жоқ. Ерсайдың әкесі ұйғыр екен, анасы қазақ екен. Ұйғырлығын көрсетіп жатыр ма? Біріншіден, мен таза қазақпын. Менің әкем қазақ, шешем қазақ. Сен осыны біліп ал. Оны мен дәлелдей аламын. Бәрімізде паспорт бар. Қазақ болса қазақ деп жазылады, орыс болса орыс, басқа болса басқа деп жазылады. Дұрыс па? Дәл сол сияқты мен әкем, шешем қазақ екен, өзімнің қазақ екенін, атамның қазақ екенін мен дәлелдей аламын. Анау енен отыр ғой, түске дейін имандылығы, түстен кейін ивандылығы шығып. Дамбал рекламировать етіп жатқан келіні болса. Екіншіден, енеме тіл тигізіп жатсың жерде. Сен менен асып, әке шешеме тағы енеме тіл тигізетін еш құқығың жоқ. Біліп ал. Сөзің бар ма? Маған айта берсен. Маған қалай айтсаң да мен көтере берем. Бірақ сен енеме тіл тигізетін, менің әке шешеме тіл тигізетін еш сенің әкеңнің құқығы жоқ. Мен былай айтайын саған. Сен 2-3 күн болыпты өзі мен жайлы сөйлеп жүргеніңді. Мен мүлдем білмейді екенмін әуелі. Говорит, что она что-то сделала, она пока ничего не сделала для Казахстана. Ничего. Сен орысша сөйлеп тұрсың. Маған Ерсай кеп айтып жазып жатыр, бүйтіпті, анау, мынау деген оттап пішіп отырсың. Мен бірінші қазақша жаза алмаймын Қазақстанның. Екінші орысшаңды түсінбеймін. Сен алдымен тіліңді дұрыстап ал. Сен тіліңді дұрыстап, ана тілің қазақ тіліңді жөндеп сөйлеп ал. Сенің орысша не деп жатқанын түсінген жоқпын мен ана жерде. Мен мүлдем түсінбеймін оны. Ал сенің жазып жатқан жазуыңды түсінбеймін. Мен елдің жазған ондай орысша қазақша жазуында түсінбеймін. Оқия да алмайтын адаммын. Ерсай ханым деген тиктогым осы. 100 неше мыңдық, 140 мыңдық тіркелген адам бар. Осындай тикток менікі. Тағы бір тиктогым бар, ода 170 мың адам бар. Екі-ақ қана осындай аккаунт қана бар менде, біліп ал. Басқа аккаунт менімен қатысы жоқ. Басқалар өз саудасын жүргізу үшін менің атымды қойып, рәсімді қойып, ашып жатқандар жетеді. Бірақ мен ел үшін жауап бермеймін. Ел де мен үшін жауап бермейді. Біліп ал. Мен десе мен сотта саламын. Менің басымнан, қара басымнан асып тасып сөйлегендігім үшін. Ақсақалдарға, әжелерге өзінің 5-ші точканды көрсетіп, дамбалыңды көрсетпейсің. Үйіндегі анау ата-енеңе көрсет. Ал дамбал туралы сөйлепсің. Дамбал туралы сөйлейтін білсең, етегіңді жабатын сол дамбал. Тұрсеңді киіп, көйлекті киіп, шауып жүргенше дамбалды киіп алсаң, етегің жабылады. Анау кіндігі ашық, кеудесі емшегін салақтатып ашып, құйрығын ашып жүрген қыздарға әңгіме айтып ал, сен маған айтпай. Дамбал білсең, етегіңді жабатын нәрсе. Оның саған не тәсірі жетті сонда? Неге сені Қытайда қазақтар жақтыртпайды? Саған Қытайда қазақтар арыз жазады. Қытайдағы қазақтар сені неге сыйдырмайды дейді. Сыйдырмайды. Дәл сен сияқты, Айсұлу сияқты көр алмайтын 4-5 қазақ әрине сыйдырмайды әр жерге. Бұл жақта да сен шығып алсың ғой, міне сыйдырмай. Сол сияқты ол жақта да көр алмайтын, мынау сауда істеп кетті, халықтың қолдауына ие болып кетті, ақша тауып кететін болды деген сияқты көр алмастық ол жақта да бар. Қазақ бар жерде бар. Mesela Қазақстандан сен ғана шығып тұрсың. Сенен басқа ешкім маған жағамнан алып, кеңірдегімнен сығып, ямаса сен қалайсың деп жатқан жоқ. Міне Қазақстан бойынша Айсұлу сен ғана шығып жатсың. Сенікі көре алмастық, сенікі іштарлық. Мен ашық айталам. Өйткені мен сені танымаймын, мен сені білмеймін, сенімен ешқандай өш қасым жоқ. Қытайдағы қазақтармен, кейбір көре алмайтындармен бірігіп алып әңгіме айтып отырсың. Ол жақтағы өсегің мен бұл жақтағы өсегіңді қосқанда дәлелдей алу керексің. Мен дәлелдей алам. Барлық нәрсені түсіндің ба? Баратын заңыңа бар, мен де сенің үстіңнен сотқа беремін. Қытайда 10 неше жылдан бері соттасып, заңдасып келе жатырмын. Ал біздің Қытайдың заңының кереметтігінен, әділдігінен менің басым осы күнге шейін сау, ешқандай қателік шықпаған, ешқандай күнә шықпаған, тап-таза болып келе жатырмын. Өйткені Қытайдың заңы тіпті де күшті. Сол заңның арқасында сен сияқты көре алмайтын бірнеше қазақтардың маған жапқан жаласына мен жығылып қалмай, мен сүрініп қалмай, заңның әділдігінен осындай жақсы тұрып келе жатқан жайым бар. Дәл сол сияқты Қазақстанның да заңы керемет деп білемін. Қазақстанның заңы бойынша бұл жерде де әділдікті шешіп береді деп білемін. Мен әзірше Қытай азаматы екенім рас. Қытай азаматы болсам да мен қазақпын, біліп ал. Қазақ екенмін, мен Қазақстанға келу құқығым бар.
мен қазақ болғаннан кейін Қазақстанға келіп жатырмын. Қазақстанда халықтың қолдап жатқанын көре алмай тұрсың. Сен аталар, апалар деп аузыңды ашпай ақ қой. Мені мейлі Қытай еліндегі ата апалар болсын, Қазақстандағы ата апалар болсын, бірінші қолдайды. Олар осындай бір қазақтың қызы аман болсын деп амандығымды тілеп, батасын беріп, бірінші қолдап жатқан мені ата апалар. Сондықтан сен оларға ұран көтермей ақ қой. Сен өз алдыңда жүр. Мен өз алдымда жүрген қазақпын. Сенмен түкте қатысым жоқ адаммын. Қытайдағы қазақтар, Қазақстанда қазақтар деп екіге де бөлмей ақ қой. Ол жақ өзінің заңы бойынша ол жақтың мәселесін өзі шешеді. Қазақстан өзінің заңы бойынша өз мәселесін өзі шешеді. Сен екі жақтыкін араластырып та бітіре алмайсың ештеңе бұл жерде. Өйткені мен қай жерде жасасам, сол жерде дәл сен Айсұлу сияқты көре алмайтын бірнеше адам шығады. Өйткені мен сенен артықпын, сенен асып тұрмын. Сенен қарағанда еңбектеніп, жұмыс жасап, ел көзіне түсіп тұрмын. Сондықтан